Оралда 37 рет жол ережесін бұзған жүргізушіге 1 миллион теңге айыппұл салынды. 22 жастағы азамат 2 ай бойы жол белгілерін елемей жылдамдықты шамадан тыс асырған. Полицейлер тоқтатқан кезде жүргізуші хабарлама келмеді деп ақталды. Тәртіп сақшыларының сөзінше, адам өліміне әкелетін көлік апаттарының дені жылдамдықты шектен тыс асырғаннан болады. Жыл басынан 240 апат болып 58 адам көз жұмған. Миллион бюджет суммаға шығып тұр. Және бұл автокөлікті біздің 505-ші экипажбен қазір айып тұраққа жеткізетін болады. Өйткені ол орында төлемейтін болып тұр.